Ұлытау ұлт ұясы деген бір қорын қорып, экспедиция ұйымдастырылып, сосын Ұлытаудың басында жеке былай барып келіп, бірінші содан қала берсе, Шөптібай ағамыз бен екеуі, тағы да біраз топ бауырларымыз, мына былтыр 875 жыл Жошы ханның жылдығы деп сондай үлкен конференция өткізіліп, Алтын Орданың құрылуының негізін қалды. Иә, негізі. Сол Жошы ханға деп арнайы сол жерде үлкен конференциямен ас берілді. Сол жерде енді ары қарай зерттеліп кеткенде сол жерде Кенжал Балкенов істейтін Балкенов сол жерде бір ағамыз бар. Ол үлкен сондай ұсыныс жасады. Осы жерлерде жақсы мықты жерде таудың басында жерленген едіге ағамыз пен едіге батырмен тоқтамыз екеуі сол жерде жерленген көрсетіп, ол жердегі қалай Жошы ханның бір тағы да тарихы қалай осы дүниеден озғанын айтқанда көзіміз біраз ашылып, біздің тарихы қандай кейін елімізге тіпті ойсыз сондай рухани заттарға көтерілді рухымыз. Сол себептен біздің енді қазақ еліміздің жеріміз түгелдей жатқан құпия, тарихи құпия, сол біздің енді былайша айтқанда қазіргі мына біздің қорған Ұлытау ұлт ұямыздың да мына бауырларымыздың да Абаған Мұхтарханның кенесары қоры бар, қала берсе Шот ағамыздың қоры бар, Абылай хан қорысы, қала берсе тағы да қорлар бар, мына Шәмтеке ағамыздың өзінің Ақтауда қорған қорлар бар. Сол бәріміздің ойларымыз да, ниеттеріміз де, пікірлеріміз де сол бір неде болса мына болашақты ұрпаққа осы затты тарихты әдемілеп жақсылап бір жеткізе білу, рухани байлық солардың көтере білу, сондай бір ойлармен құрылған бәрі нәрселер деп ойлаймын.